армысыз көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасына жаналықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен аңдатпа көріңіз. Қарағанды Теміртау тасжолында болған жол апатынан 4 адам қаза тауып, біреуі ауруханаға түсті. Қайғылы жағдай Теміртау қаласынан 4 шақырым жерде орын алды. Қарағандылық дәрігерлер жана туған нәрестеге күрделі ота жасады. Шақалаққа жиі кездесе бермейтін 12 елі ішек атрезиясы диагнозы қойылған. Облыста жыл басынан 49 автобус пен маршруттық көліктен улы түтінің құрамындағы зиянды қалдықтардың белгіленген нормадан артық шығатыны анықталды. Қарағанды Теміртау тасжолында болған жан түршігерлік жол апатынан 4 адам қаза тапты. Ал көлікте болған тағы бір жолаушы түрлі дене жарақаттарымен ауруханаға жеткізілді. Алдын ала болжамға сүйенсек, BMW автокөлігінің жүргізушісі тізгінге ие бола алмай, темір тұлпар жолдан шығып кеткен. Қайғылы жағдай Теміртау қаласынан 4 шақырым жерде орын алды. Жол көлік апатында 21 жастағы жолаушы алған дене жарақаттарын салдарынан оқиға орнында көз жұмса, жүргізуші мен тағы да 2 адам Теміртау қалалық орталық ауруханасында қайтыс болды. Қазіргі уақытта аталған факт бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 4-ші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Полицияда қылмыстық іс тіркеліп, тиісті сараптамалар тағайындалды, оқиғаның мән-жайы анықталды. Қарағандылық дәрігерлер жана туған нәрестеге күрделі ота жасады. Шақалаққа жиі кездесе бермейтін 12 елі ішек атрезиясы диагнозы қойылған. Ота сәтті аяқталып, нәресте сауығып келе жатыр. Бүгін бақ өкілдері баланың өмірін құтқарып қалған ақ халатты абзал жандар мен өмір сыйлаған анасымен кездесіп сұхбаттасты. Жана берген. Бұл асқазан ішек жолдарының туа біткен ақаулары бар сәбидің есімі. Күрделі отадан кейін дүние есігін қайта ашқан іспеттес. Бұлай тегінен тегін қойылмаған деп те ойлап қаласын. Яшынымен анасын сөзінше түсінде бір қария келіп, осы есімді атаған көрінеді. Осыдан 3 күн бұрын ғана үйге шығарылған екен. Қазір бала да анасы да өздерін жақсы сезінеді. Әлия Ондасынова қорқыны шартта қалып, ұлының дін аман қасында болғанына қуанышты. Конечно, был страх. Әрине, диагноз туралы білгенде қатты қорықтым. Бізді есепке қойған болатын, содан 6-шы 42 күні Нұрсултан қаласына баруым керек еді. Аяғасты толғағым келіп, сол күні босандым. 3 күннен кейін ота жасауға алып кетті. Ол уақыттағы сезімімді сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Қатты қорықтым. Қазір Аллаға шүкір екеуміздің де денсаулығымыз жақсы. Дәрігерлерге алғысым шексіз. Нәресте құрсақта болғанда оның 12 елі шегінің бітелуін ультрадыбыстық зерттеу арқылы анықтаған. Былайша айтқанда біте өзек. Күрделі отадан кейін бала интенсивті терапиямен жансақта бөліміне жатқызылады. 19 күн жасанда аппарат орнатылған. Тек 20-шы күннен кейін науқас сәби табиғи жолмен тыныс ала бастапты. Ақалаттылар да жиі кездесе бермейтін бұл ота түрі сәтті аяқталып, баланың аман қалғанына қуанышты. Асқазанынан аш ішек анастомозын жасадық, обходной дейді, айналмалы анастомоз. Бұл балаға бәрі ойдағыдай жасалынып, қазіргі таңда бала үйіне шығарылып жатыр. Соған біз өте қуаныштымыз. Бүгінде кішкентай кейіпкеріміз бір айдан кейін үйіне шығарылған, қазір үнемі дәрігерлердің бақылауында. Жалпы статистикаға сүйенсек, облыста 2017 жылдан бері дәл осындай диагноз бойынша 4 сәбиге ота жасалған көрінеді. Ал жалпы дүние жүзі бойынша 6000-7000 науқастың ішінде 12 елі ішек атрезиясы бір-ақ рет кездеседі. Айжарқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Келесі жылы Қазақтың ұлы ақыны Абай Құнанбаевтың 175 жылдығы. Мерейтой қарсаңында Қарқаралы тұрғыны хәкімнің бейнесін тасқа қашап салды. Шебердің жұмысы кезінде Абай тоқтаған үйге орнатылды. Идеяны жергілікті тұрғын Манарбек Кәрім жүзеге асырған.
Бұлтас Қарқаралы қаласының батысындағы Қорғантас тауынан жеткізілген. Тұрғындардың айтуынша ол жер бір кездер қалмақтармен үлкен шайқас болған тарихи мекен. Манарбек Кәрім ұлы Ерасыл екеу Абайдың портретін тастың бетіне қашап бейнеледі. Ескерткіш тасты дайындауға 4 күн уақытымыз кетті дейді автор. Абай гравюрасы бар ескерткіш тастың салмағы 2,5 тонна, биіктігі 350 сантиметр. Осы бір идеямызды басында қозғағаннан кейін аудан әкіміне барып Қалену Қатайына осыны айттым мен енді. Және пішінін көрсеттім өзім, ұлым сүгірет салады, сол қағазға салып. Содан не оқысы қолдап, жаңағы мемлекеттік ұлттық табиғат паркына сол жерде тапсырма беріп, солдың трактормен барып, таудан артып, алып келіп, осыны енді үйдің ауласында салдық. Әуелі жаңағы пішінді балам келтірді, одан кейін өз балғаркамен екі жақтап жоғынып салдық. Ескерткіш тас Қарқаралы тарихи ғимаратының жанында орнатылды. Бұл орын кездейсоқ таңдалмаған. Абайдың жас күнде осы үйде әкесі Құнанбай екеу қонақ ретінде тұрған. Олардың қонған бөлмесі әлі де сақталған. Енді осы бөлмемен кіреберіс үлкен залды музейге айналдыру жоспарлануда. 19-шы ғасырдың екінші жартысында бұл үй татар көпесі Халиолла Бекметовке тиесілі болған. Қазір мұнда аудандық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі орналасқан. Қазір бұл үй тарихи мәдени тарихи ескерткіштерді қорғау тізімінде тұр. Осы үйдің сыртында қорғауда деген тақта орнатылған, сол тақтада Абай осы үйге 48-53 жылдар аралығында келген деп жазылған. Ол былай есептеп қарасақ, тарихи мәліметтерге сүйенсек, онда 3 жасынан бастап осы үйге келіп жүрген. Тек қана бір-ақ рет келіп кетпеген, жаңағы әкесі аға сұлтан болған кезде осы үйге үнемі келіп жүрген. Тас белгі орнатылған үй Мұхтар Әуезовтің Абай жолы романында толықтай сипатталған. Келесі жылғы хакімнің мерейтойы Абай ауылында өткізіледі. Ал сол шаралардың бастауы осы үйде басталмақ. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазан айының басынан Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасына өтінім қабылдау басталды. Жоба аясында тәуелсіздік жылдары еліміздің өркендеуіне үлес қосқан және өз еңбектерімен табысқа жеткен тұлғалар насихатталады. Бағдарлама елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы аясында жүзеге асырылуда. Ең лайықты үміткерлерді іріктеу аймақтарда және әлеуметтік желіде жүргізіледі. Ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаевтың айтуынша, қатысушылардың өнегелі еңбектері, қиындықтарды еңсеруі өзгелерге үлгі болу тиіс. Айта кету керек, 100 жаңа есім жобасына 2 жылда 5000-ға жуық адам қатысып, 2 миллионға жуық қазақстандық дауыс берген. Биылғы шара жастар жылына арналғандықтан 39 жасқа дейінгі тұрғындар ғана қатыса алады. Бағдарламаға қатысушылар 100 жаңа есім.рух.кз сайтында сауалнаманы толтыру қажет. Өтінімдер қабылданған соң, оларға әлеуметтік желіде дауыс беріліп, қазылар алқасының қабылдауына ұсынылады. Үміткерге дауыс беру үшін жобаны ресми сайтына тіркеліп, электронды пошта көрсетілу керек. Жеңімпаздардың есімдері 90 айында елбасының қатысуымен өтетін салтанатты жиында жарияланады. Аймағымызда автобус жедел алдын алу шарасы басталды. Жыл басынан 49 автобус пен маршруттық көліктен улы түтіннің құрамындағы зиянды қалдықтардың белгіленген нормадан артық шығатын анықталды. Мамандар бір апта бойы автобустар мен маршруттарды техникалық регламентке сәйкестігін тексеріп, жүргізушілердің жол жүру ережелерін сақтауын қадағалайтын болады. Акцияға облыстық көліктік бақылау инспекциясы мен көлік прокуратурасы, экология басқармасы, төтенше жағдайлар департаменті және қоғам өкілдері қатысады. Қаламызда қоғамдық көліктерді жіті тексеру басталды. Мамандар улы түтіннің құрамын арнайы құрылғымен анықтауда. Тәртіп сақшылары қала аралық қоғамдық көліктер мен жүргізушілерінің жол қозғалысы ережелерін сақтауын қадағалайтын болды. Сонымен қатар комиссия құрамындағы эколог мамандар автокөліктердің экологиялық талаптарға сай болуын қадағалайды. Біз бүгін полиция қызметкерлерімен бірге тексеру жүргізіп жатырмыз. Әзірге бір ғана құқық бұзушылық анықталды. Арнайы құрылғы арқылы көліктен шығатын түтіннің экологиялық тазалығын анықтаймыз. Негізгі нормалық көрсеткіш 50%-дан аспауы керек.
Айта кетейік, жыл басынан бері қоғамдық көлік жүргізушілері тарапынан 600-ден астам заң бұзушылық орын алған. Оның 55-і жолаушылар мен заңсыз жүк тасымалдауға байланысты, дейді мамандар. Осы акция барысында арнайы мобильді топ құрылып, жол апатының алдын алу шараларын ұйымдастыруда. 10-17 қазан аралығында автобус жедел алдын алу республикалық акциясын өткізіп жатырмыз. Акцияның басты мақсаты қоғамдық көліктердегі заң бұзушылықтың алдын алу және жүргізушілердің жол жүру ережелерін сақтауын қадағалау. Республикалық акция 10-17 қазан аралығында жалғасады. Акция барысында тәртіп сақшылары жолаушылар мен жүктерді тасымалдау ережелерін сақтауға, пайдаланылатын газдардағы зиянды заттардың деңгейін өлшеуге назар аударады. Белгіленген нормадан асқан жүргізушілерге 2 айлық есеп көрсеткіштен бастап айыппұл салынатын болады. Айнұр Шалғынбай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Сарарқа хоккей клубы қазақстандық дербиде жеңіске жетті. Өз айдынында өскемендік торпеда жымын қабылдаған арқа жігіттері қарсыластарынан басым түсті. Қос команда арасындағы қарымта кездесу 4-3 есебімен кеншілердің пайдасына шешілді. Қарағандылық оғландар осы маусымдағы 12-ші кездесуін қарқынды бастады. Арқа жігіттері алғашқы минуттардан бастап жойқын шабуылдар жасап, қарсы топтың қақпашысын біраз әбігерге салды. Бірақ барлық талпыныстар нәтижесіз болды. Бірінші кезеңнің соңына дейін есеп ашылмады. Екінші кезеңде де ойын өрнегі өзгеріссіз қала берді. Сарыққа жігіттері сол бойы қарсы қақпаға қауіп төндіре берді. Соның нәтижесінде Дмитрий Михайлов торпедалықтардың осал тұсын тауып есеп ашты. Соғылған шайбадан екпін ала білген Михайлов араға бірнеше минут салып дубль автор атанды. Есеп 2-0. Матчтың шешуші кезеңінде Андрей Брюков пен Владимир Ионин қарсы қақпаға 2 дәл соққы жасап, таблодағы көрсеткішті еселеді. Соғылған 4 шайбадан соң қонақтар айдын иелеріне жауап қайтарды. Торпеда ұжымы кездесудің аяқталуына 9 минут қалғанда қатарынан 3 рет сары қақпасын бағындырып үлгерді. Есеп 4-3 қарағандылықтардың пайдасына. Бұл көрсеткіш төрешінің соңғы сықырғына дейін өзгеріссіз қалды. Біздің тараптан жақсы матч өтті. Қарсыластарымызда жаман емес. Мен ойымша бүгін көрермендер нағыз тартысты кездесуге куә болды. Барлық қарағандылықтарды жеңіспен құттықтаймын. Кеншілер ұжымы келесі кездесуін сырт айдында өткізеді. 16 қазан күні қарағандылық команда Молот Прикамье клубымен өзара кім мықтыны анықтайтын болады. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қасиетті жұма күні келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. 1-ші Қарағанды қосулы болсын. Келесі эфирде жүздескенше.